алып кетти. Балалар қазір сендер білесіңдер, иә, біздің мектебімізде оқуға құштар мектеп жобасы бойынша жұмыс жүріп жатыр. Мен осы жоба арқылы біздің Жамбыл Жабаев аталарының 175 жылдығы мерейтойы. Бүгін мен сендердің Жамбыл Жабаевтың шығармалары қойылған кітап көрмесімен таныстырып тұрмын. Жамбыл Жабаевтың өлеңдері балаларға арналған өлеңдер бар екен. Бұл көпке ақын, Қазақстанның халық ақыны Жамбыл Жабаев. Осының ішінде балаларға арналған өлеңдер бар екен, соны білетін мәселелер болып көрейін. Абайдың суреті деген өлең бар, бұл сөздің жақсыласында болады. Онан тұрған Абайдың суретіне, өлең сөздің ұқсаған құдіретіне, ақыл қайрат тілінде сөйлеспаған, қарсы келер Абайдың бетіне. Ақын таратқан әрбір тұсқа, соңғыларға қалдырған үлгі тұсқа, арғын найма сөзді таңырқаған, қандай арман бар дейсің бұл тұстан. Шәкірт балаларға деген өлең бар екен. Балдырған балдың балалар, мойнына қызыл байлаған, айысы сұлу мәуесі, түрлерін үстінде жайнаған, мектеп боп ынтық әуесі, жасынан білім ойлаған, айналам сендей жеткенше қарасам көзім тоймаған. Ары қарай қандай осы сөздер аяғына дейін өзінің оқысаңдар болады. Мойнына қызыл байлаған деп кезінде қандай жазып байлаған? Қызыл мойын тақпайлаған екен. Бұл кісі сол сыр дәуірінде өмір сүрген Жамбыл аталары. Мына кітаптың өлеңдері бар, осыны алып оқысаңдар болады.